Осы аптада Тараз өз қалыңдықтарын таныстырмақ. Жетісу өңіріндегі ең ежелгі қалалардың бірі. Оның жасы 2000-нан асқан. Мұнда 380 мыңға жуық халық бар. Және әр жыл сайын 2,5 мыңға жуық отбасы шаңа құрады екен. Тараздықтардың көбі романтиктер десек жаңылыспаймыз. Себебі дәл осы қалада Махаббат аллеясы мен ғашықтарға арналған ескерткіш орнатылған. Сонымен қатар Таразды бағзы заманнан бері саудагерлер қаласы деп те атайды. Мұндағы адамдар ақшаны тауып та оны шаша алады. Сондықтан да тойды көпестік қарқынмен тойлайды. Шынымен де барлығы солай ма? Оны бүгін көретін боламыз. Тараздық төрт қалыңдық жайлы жаздық кафеде кездеспек ниетте. Сонымен таныс болыңыздар. Әсем, 23 жаста, журналист. Той 320 адамға арналған. Бюджет 4 миллион теңге. Жанна, 19 жаста, студент, сыртта 2-ші курс оқиды, болашақ экономист, той 280 қонаққа арналған, бюджет қоры 3 миллион теңге. Айдана, 22 жаста, мұғалім-психолог, тойға 270 қонақ шақырылған, бюджеті 2,5 миллион теңге. Дана, 24 жаста, заңгер, тойға 330 қонақ шақырылған, бюджеті 6 миллион теңге. Төрт қалыңдық төрт түрлі мінез. Әзіргі олар бір-бірінен не күтетіндіктерін білмей, кім жақтас болып, кім шиеленіс туғызар екен. Ал енді танысып отырайық, қыздар жиналып қалған сияқтымыз ғой, иә? Есім Жанна. Жанна. Менің атым Айдана. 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 Айдана, әсем. Бұл жерде екі Айдана сияқтымыз ғой, иә? Иә, мені Дана десеңіздер болады. А, болды. Дана мен Айдана. Аха, сити дегенше. Жанна, Айдана, Дана, әсем. Иә, бізде қуаныштымыз, қыздар. Әсем әңгіменің тізгінін бірден өз қолына алды. Бұл қыз ұялшақтардың қатарынан емес сияқты. Және ол қарсыластарын жетіп бақылап отыр. Жұбайымның аты Нұрсұлтан. Тойымыз ертең болады. Біз жігітімізбен 2 жылдан бері таныспыз, 2 жылдан бері жүреміз. Жұбайымның аты Елдос. Біз екеуміз 1 жыл көлемінде таныспыз. Күйеуімнің аты Тахир. 94-ші жылғы. Жүргенімізге бір ай болды. Бір ай? Жүрдік, бір ай жүрдік. Үйленгенімізге 6 ай болды. Әсем шынымен таң қалды. Бір ай ғана бір-бірін танып, бірден үйленуде. Ал оның өзінің жек өмірі қалай өрбуде. Таңдау жағына көбірек сынаған мен сияқтымын. Аллах қаласа, 3,5 жылдай уақыт болып қалды біздің танып біліскенімізге. Өмір бойы бір адамды қанша сынасаң да біліп бітпейсің дейді, бірақ мейлінше біліп бітуге жан жақты қарауға тырыстым мен де. Мәссаған қандай талған пас қыз. Қарсыластарын қатал әрі талғанмен бағалайтын шығар. Бұл енді бәр адамның сырт бейнесіне қарап көрмейсің ғой. Сыртқы бейнесі басқаша, әр адамның несі әртүрлі ғой. Құбылмалы адам негізі. Сыртында күліп тұрып, ішінде мүмкін басқа нәрсе тұратын шығар. Бүгін Айдананың тойы. Таң атысымен қалыңдық сұлулық салонына аттанды. Шындығында бір сағатқа кешігіп келді. Бірақ оның жолы оңынан туды. Бос маникюр жасайтын маман табыла кетті. Айдана ин үстінде отырғандай болса да, оның сабырлығына тамсануға да болады. Бүгін оның жұмысы басынан асады. Ішке гулянкаға дейін өтер керек. Ішке гулянкаға шығамыз. Тепсі жапсырып береміз әдемі. Маникюрдан кейін бірінші қас, одан кейін макияжға отырып, ең соңында прическаны істеу керек. Қалыңдықтың барлығына қалай үлгерем деп уайымдап отырған анақ. Ал уақыт болса тез өтіп жатыр. Сағат 15:00-де жас жұбайлар Шөл дала ауылында болулары қажет. Тараздан 29 шақырым. Ал қалыңдық болса енді бетерлеуге бара жатыр. Жән өз өзін тыныштандырып қояды. Асығам деп күлкіге қаларсың. Иә, шындығында бетті асығып бояудың қажеті жоқ. Жалпы асығып отқан жоқпыз. Барлығын үлгереміз деп ойлаймын. Өйткені 2-ден асып 400 сағат, 3-ден асығанға дейін үлгереміз. Кішкене қобалжу болып тұр, бірақ асығып тұрған жоқпын. Дайын,
қалыңдықтың терең демалуына болады. Таң ғажайып өзгеруі өзіне жарасып ақтыр. Енді тек ақ көйлекті кию ғана қалды. Той көйлектер салонында қалыңдықты небәрі 10 минутта киіндіріп шығарды. Міне, Айдананың абыройын асқақтатар көйлегі оса, оны қалыңдық кеу жігітімен бірге таңдаған болатын. Сағат 17:00-ге таман жас жұбайлардың көліктері тек тұрмас кесенесіне де келіп жетті. Талас өзенінің бойындағы Тараз қаласының ең әдемі жерлерінің бірі. Және де үш қарсыласы өз уақытында келіп жетті. Әсем қызыл түсті киімде келіпті. Бәлкім назарда болам деп ойлаған болар, бірақ олай болмай шықты. Маңайындағылардың бәрі қызыл түсті киім киген. Құрбылары да, достары да, тіпті күйеу жігітте қызыл белбеу шыққан. Бүгінгі тойдың түсі қандай еді негізі? Бүгінгі тойынікі розовый еді. Менің тойымда Тифани түсі болды. Қызыл. Әсем ашуланып шыдай алмай қалды. Тіпті қалыңдықтан да қайта сұрады. Қызыл ма кеше розовый деп айтқан ең ғой? Жоқ, сені розовый. Бірақ мені оформлением өзгертті, уже серый болды. А, ойбай. А жалпы киім дресс-код сендерде қызыл ма? Жалпы біз келіскенімізде кеше әрқайсымыз түс таңдап алған болатынбыз. Бүгінгі той иесі айданалардың түсі розовый түс болған. Келесі күн ертеңгі той бізгі қызыл, жанналардыкі фиолетовый, яғни күлгін түс, ал ең соңғы түс қазіргі тифани, яғни ақшыл жасыл түс деп таңдап алғанбыз. Мен жалпы бүгін таңғалдым қызыл түсті олардың таңдап алғанын. Қыздар кіре берістен ақ мейрамхананың мерекеге сай безендірілгенін байқаған болатын. Сендерде де осындай красный ма? Бізде вообще красный еді. Вот помните айтқан кезде? Нет, цельно красный ма или как? Разбросано красным. Жоқ, бізде чисто дресс-код красный қыламыз дедік қой. Іші ондай емес, белый. Кіретін жер өте сәнді. Ой, қандай керемет ресторан бар, біздің жасап жатқан Тараз қолымыздыкіне ұқсас екен деп кіретін кезде көңілім қатты бір қуанып кірді. Себебі қызылмен әдемі безендірілу болып тұрды, бірақ ішке кірген сайын көңілім түсе бастады. Ендеше біз де дастарханға көз салайық. Біздің қалыңдықтардың көңіл күйін түсірген не? Как мы видим, баннер жоқ. Не, баннер жоқ екен. Маған аса оформление ұнап тұрған жоқ. Менде басқа нәрсе күткен болатын сыртына қарап. Сырты басқаша. Чешір простой оформление. Біз келген кезде оформление толықтай жасалып бітпеген. Барлығы қарбалас үстінде жасап жатты. Ресторанды безендірген адамдардың талғамдарының өте бір төмендігі деп есептеймін. Себебі үйлесімдік жоқ түстерде. Егер де алтын түстес еңсесі биік ресторан болған екен, онда оған сап-сары түсті оформлениені қоспау керек еді. Светофор болып кетті деп айтсақ та болады. Бірақ әсемді осы тойдағы бағдаршамның барлық түстерінің ішінен тек қызыл түсі ғана уайымға салды. Мен ойлағандай, біз жасап жатқан деңгейдегі қызыл түсі жоқ екен бұларда. Сол себепті жоқ, менде де қызыл түс қалады. Әділетті түрде мен таңдағанмын, онда тұрған еш нәрсе жоқ деп кейіннен қайтадан ойландым. Қонақтар әлі жиналуда, сондықтан қыздар жас жұбайлардың дастархандарын қарап шықпақ. Маған көрініп тұрған жоқ негізі. Төмен болды орындықтардың, қатты ыңғайсыз болды, стөлдерінің алды тіптен кір болды. Гигиеналық талаптар сақталмаған, неше той өтті ол, не себепті тазаланбағанын да түсінбедік. Қыздар қарап шығып разы болмады. Айдана мейрамхананың дайын безендірілуіне бекер сенім артқан екен. Бәлкім өзі жасағанда жақсы болар ма еді? Залдың безендірілуіне қоятын бағам 7 деген бағам қоям. Өйткені менің көңілімнен шыққан жоқ. Залдың безендірілуіне қоятын бағам 10 балл. Оформление ол жерде жоқ. Мейрамхананың безендірілуіне мен 2 деген балл қоямын. Әсемнен екілік. Өзі қыздарға жаманды жасырып, жақсына асырайық деп үндеу тастады емес бет. Әлде ол тек өзінің той жайында айтқан бет. Осы уақытта сағат тілі кешкі 10-ға жақындап қалған еді. Ал той болса әлі басталмады. Қыздар болса қонақтар тізімін әлі таппады. Жас жігіт қыздарды дастархан басына отыруға шақырмағанда, олар орындарын таппай осылай сарлар ма еді.
Котлеттің түрі тұрып қалған сияқты, және піспей қалған сияқты ма, үстіне күнжұрт сепкен. Котлетке күнжұрт себуге болмайды мүлдем. Котлеттер тойдан алған әсерді бұзды. Бәлкім ойын сауықтық бағдарлама қыздардың көңіл күйін көтеретін шығар. Айдана мен Нұрсұлтанның вальс билегендегі қозғалыстары, олар кәдімгі, как обычно, вальс болды, бір орында тұрды, қақы тезекте болады. Ерекше вальсты мен олардан көрген жоқтын. Екі жұптың вальсінде негізі ұнады, бірақ екі жасқа кедергілер көп болды, кішкентай балалар кедергі келтірді. Сосын тым жаңағы қыздар қысып тастаған сияқты болмай, екеуі аса былай билей алмады. Бұл жерде маған ең ұнағаны тек қана беш бармақтың қамыры болды, дәмді екен. Аспаздарға рахмет, ал қалған нәрселерін қазір сансақпен жинай беретін болсаң енді ұятта болып кетеді. Ал енді баға қоя беруге болады. Қыздар, сендерге Айдананың мерекелік дастарханы қалай? Тағамдар түрі жаңағы әдем болғанымен, маған олардың ішкі құрамы, дәмі аса ұнамады. Себебі салаттардың көбісінде тұз аз болды, дәмсіз болды, бір су тап тұрған сияқты болмасын деп болды. Бүгінгі тойдағы дастарханға беретін балым 11 бал. Ас мәзіріне беретін балым 8. Біз тойда тек беш бармақты жегендіктен сәл қарнымыз ашты десек те болады. Ас мәзірінің ішіне іліп аларлық, ауызға саларлық еш нәрсе болған жоқ. Осы нәрселердің барлығын ескере келе, мен ас мәзіріне 3 деген бал қояр едім. 3 ұпай, әсемнен тағы төмен ұпай. Бәлкім бұл оның тәсілі болар. Бірақ алда әлі ойын сауықтық бағдарламаға қоятын ұпай бар. Және де Айдана әлі барлық тосын сыйларын жариялаған жоқ. Флешмоб кезінде Айдана асығыс дайындалған секілді қалып-қалып жатты қасындағы қыздардан, бірақ көбірек дайындалғанда одан да жақсы болып шығады деген ойдамыз. Той соңына қарай қыздар аздап қимылдай бастаған секілді. Әсіресе би алаңына екі белсенді бишілер келген кезде жасанған әртістер қонақтардың көңілдерін көтеруге барын салды. Бірақ оларға аздап ащы суға тойып алған қонақтар кедергісін тигізді. Түрде болады, соған сәйкес өзімнің жұбайыма звандап, пандаларды алып тастауын өтінейін деп отырмын. Міне қарсыластарының тойына қатысудың бірден бір пайдасы осы. Өзгелердің қателігінен сабақ алған дұрыс. Айдананың тойындағы ойын сауықтық бағдарлама аса көп болмаса да, үш асабасы болды. Бірінші, екінші тамада жүргізген кезде біз ұйықтап оттық десек те болады. Үшіншісінде халықтың да өзіміздің де көңіліміз көтеріліп, ойындар ойнатты, соған ат салысып отырдық. Ал бізге Айдананың тойына қорытынды жасай берсек болады. Қалыңдықтың образын қарсыластары 23 ұпайға бағалады. Одан сәл аз 22 ұпайды Айдана мерекелік мәзір үшін алды. Ал мейрамхананың безендірілуіне бар жоғы 19 ұпай ғана жинады. Ең жоғары ұпайға ойын сауықтық бағдарлама ие болды. 26 ұпай. Сөйтіп Айдананың тойы бар жоғы 90 ұпайды жинады. Осы аптадағы екінші той әсемде. Және ол көшбасшы болатындығына сенімді. Бұл той біздің тойымызбен салыстырмалы түрде
керемет бізге бәсекелес болады деп айта алмаймын. Келіндер бәйгесі бүгін әсемге қонаққа келді. Салтанатты кешке 320 адам шақырылған. Оны ұйымдастыруға 4 миллион теңге жұмсалған. Есімім Әсем, жасым 23-те. Біздің тойымыз кез келген қалыңды армандайтындай деңгейде өтетіне сенімдімін. Міне, ұзақ күткен үйлену тойы өтетін күн. Қалыңдықтың бүгін жұмысы көп. Әсем сұлулық салонын үйде ұйымдастырғанда дұрыс деп шешті. Еш қайда барудың қажеті жоқ. Сол себепті макияжды түске бірде жасай бастады. Алдында негізі смокер жасап қысы келген, көзіне барлық акцентті бергісі келген. Қазір енді өзгертіп жатырмыз. Эстет жасаймыз. Эстетически нежный салонный макияж. Әсем мен шебер бір-бірін ыммен түсінеді. Бұрыннан таныс екені көрініп тұр. Визажист пен шаштараз арнайы Алматыдан келді. Ал қазір Әсемнің кешегі үйлену тойының кемшіліктерін тағы бір ой елегінен өткізіп алуға мүмкіндігі бар. Дайындық сәл аздау болған сықылды. Бастапқыда ұйқымыз келіп, кішкене көңілсіздеу болып, қайтқымыз келіп. Өзіңнен біреу асып тұрса, сен асып тұр деп айтасың. Енді сен мені танисың. Бірақ сен өзіңнен ешкім асырған емес. Асырмайсың көрмейсі. Өмірде ешқашан жеңіл көрмеппін, бұл жолы да құдай сақтасын ол нәрседен деп. Сол үшін бір сағат қана ұйықтадым деп. Иә, бір сағат қана ұйықтадым. Әсемді әрлеп жатқанда үйде таңертеңнен бері құда күтіп жатыр. Сол себепті қалыңдық бүгін дұрыс ұйықтай алған жоқ. Бірақ ажарында шаршағаны білінбейді. Әлде визажист шаршағанның іздерін жасырып қойды мекен? Ойлаймын бүгін шынында да менің істетіп жатқаным, кәсіби білікті мамандар Алматы қаласынан келген екеуде бұрыннан жасатып жүрмін. Телевизияда өнер жұлдыздарына жасап жүрген адамдар, олардың жақсы бағаларын күтемін. Әсемнің макияжы бүгін жұлдыздардан кем болмайды. Қалыңдық солай деп отыр. Тойдың да керемет өтетініне қалыңдық сенімді. Тіпті танымал әншінің өзін бір ғана телефон қоңырауымен алдыра алатынын біледі. Әншіге үйлену тойы болатын күні түскі сағат 2-де телефон соғып отыр. Ермек Мұқаш, шақыра береміз бе? Давай шықсам, үлгереді ғой қазір. Иә, үлгереді мен. Той 6-9-10 бастады. 11-де келсе нормально. Біреулер тамақ жеп тұр, енді біреулері билеп жүр. Балалар да ойынын доғарар емес. Бірақ бұның барлығы Әсемге кедергі бола алмайды. Бүгінгі басты мақсаты ең керемет үйлену тойын өткізу. Сен тез жинап кезеді өзің үйрену. Неке залы гүлге көмкерілген, жұмақ бағы осындай болар сірі. Мұндай безендіруді қарсыластары әлі көрмеген болуы керек. Әсеммен бәсекелесу, оңай емес. Мұндай сұлулықты Айдана мен Жанна қарап үлгерді. Алдана кешігіп жатыр. Ооо, күшті екеніз. Неке қию несін емес, біз гүл сататын жерге кірген сияқты болдым. Өйткені гүл слишком көп болып кеткен. Мәлімдемеде осын айт, тым әдемі дейді. Бәлгім Айдана бұны қызғаныштан айтқан болар. Оның үйлену тойы өтіп кетті. Өткен істі өзгерт алмайды. Олай болса, неке қию кітабына қол қоюға шақырамын. Тұр. Еді, иә. Дегенмен көйлегінің артының өзіне кішкене ыңғайсыз болған сияқты. Қалыңдық той көйлегінің арнайы тіктірілгенін айтып мақтанды. Бірақ оның қарсыластары Әсем үшін мыңдаған шақырым жерден алдырғанын есепке ала мекен. Әдемі көйлек бірақ бұндай көйлек Таразда да бар деп ойлаймын. Мен салондарда көрген бұндай көйлектерді. Ол көйлекті бір емес, бірнеше рет көрген. Украинадан емес, осы Қазақстанда да бар ол көйлек. Бір керемет деп айта алмаймын. Бірақ өзіне әп-әдемі жараспақ тұр. Жаңағы билерін дайындап, сонау Астанадан, Алматыдан келіп жатыр екен. Жас жұбайлардың құрбылары ғана емес, достары да өте белсенді болып шықты. Олар қыздарды бір сәтке де жалғыз қалдырған жоқ. Сіздер
сізге су бу бәр жетіп отыр ма? Нормально ба? Сізге қойын ба? Достарының өте бір керемет екенін көрсетті, достарының қандай, достың қандай екенін көрсете білді. Көңілімізден шығуға тырысты, әлі-әлі келіп жаңаға біздің қалай отырсыздар, бізге әлі-әлі келіп ұсынып көңіліміз көтеріп отырды. Бұл өте әрине өте маңызды той кезінде. Ал әсем болса, өзі жаңаға алыста отырса да бізге қарайласып, достарын жіберіп, маған қатты ұнады, ол яғни бізге өзінің көңілін бөле алды. Қарсыластар бәрінен де той дастарханын жоғары бағалады. 32 пай ойын-сауық бағдарламасы, 31 пай ал мейрамхана безендірілуіне 30 ұпай әкелді. Қыздар қалыңдық кейпіне аз ұпай берді. 21 ұпай қалай дегенмен қалыңдыққа бүгін шлейфті көліктің кесірі тиді. Үйлену той үшін әсем 114 ұпай жинады. Сөйтіп оның салтанатты кеші бірден жобаға қатысушылардың көш басына шықты. Бүгін болашақ экономист Жанна кеуге шығады. Үйлену тойына 280 адам шақырылған. Салтанатты кеш бюджеті 3 миллион теңге. Сәлем, есімім Жанна, жасым 19-да. Біздің той көңілді әрі заманауи болады. Бәсекелес қыздар Жанна мен Тахирдің үйлену тойына баға беретін болады. Қалыңдық әсем көйлегін киді. Оның қуанышында шек жоқ. Қалыңдық орамалын да алып келді. Бірақ оны қысқартпапты. Басында ұзын деп ойлаған, жерге тиіп тұрады ма деп, бірақ жерге тиіп тұрған жоқ. Көйлекпен тағып көрдік. Бәрі бір-біріне үйлесіп тұр. Жанна үйлену тойына дайын. Қалыңдыққа бүгінгі бейнесі ұнайтын сияқты. Бұл уақытта үйдің іші жастарға толды. Қалыңдық пен кеу жігіттің достары жиналып қалды. Дастархан басында әзіл-әңгімелер айтып, ұзақ отырып қалды. Бірақ Тахирдің қатал әжесі олардың көп отыруына мұрсат берген жоқ. Әй, апа, ата болыңдар. Не болды? Құдалыққа келгенде құдалар әуе тез-тез шығып кеткен. Бол, саған күтетін ештеңе жоқ, бәрі дайын. Шығыңдар. Бол, движение жасамаса, тек отыр ғой әлі. Шын мәнінде жастарға салтанатты серуенге шығу керек. Сағат 3 болып қалыпты. Бәсекелес қыздар да осында. Әсем мен Айдана кешікпей келді. Қыздардың көңіл күйі де керемет. Олар бүгін тамаша той күтеді. Әзірге оларды елеп жатқан ешкім жоқ. Мейрамхана дәлізінде қыздар баннерді байқап қалды. Бұл үйлену тойына шақыру суреті еді. Асығыс жасалған сияқты. Аха. Сондай сияқты екен. Бүгінгі той көйлегі, костюм шалдар сол шалдары. Жаңа түсіп, сол күндіз түсіп, келдер бәйгесіне қатысатын болғандықтан жасады ау деймін. Қыздар қателесіп тұр. Қалыңдықтың шаш үлгісі де, көйлегі де басқа. Бәсекелес қыздар шақырылған қонақтар тізімінен өздерін таппаған соң, мейрамхананың ішін қарап шығуға көшті. Ой, Тифани түсетті мына жаққа қойыпты ғой, Айдана. Тифани кімдікі еді? Рази, кім Жаннаның цвет ондай емес еді ғой. Ол қандай таңдаған еді? Қандай цвет еді? Фиолетовый емес пе? Фиолетовый. Иә, фиолетовый сияқты. Бізде Дананың кемес пе? Дананың кейді, иә. Тифани цвет Дананың безендірілу еді. Қуасаба тағы бірдеңе ойлап қойыпты. Бірақ қыздар оды әзірге сезер емес. Орамалға түстіңді көздерін ашқандар өте керемет билеп жатыр. Үш қыз жалпы қалай билеп жатыр ағайын? Өте керемет. Үш қызға да бір қошеметтеп қол соғып қойыңыздаршы. Әсем негізі жақсы биледі, енді ол біз бар деп билеп атты ғой, көзім байлап, ол тамаданың кемшілігі деп ойлаймын енді. Не себепті мен биледім, не себепті аяғына дейін билеуге бел байладым, өйткені ол кісінің деңгейіне менің түскім келген жоқ. Құрметті қауым, бүгінгі жиналған тойларыңыз тойға қатысын. Негізінде біздің қазақ халқымыз енді ғана түскен келінін ортаға салып ешқашан да билетпеген, үйретпеген, әрине амалды ортаға шығарғаннан кейін тек қана жастарды көңілі үшін жеп үшін билеген болатын. Асаба жолдар сіздің сұрауыңызбенен шықты, сол себепті айын кеметсіздер. Қазақтың елдері ешқашан да бірақ атасының көзіне қарамаған ауылдан шығып билемек деп тұр.
Әй-әй-әй, асаба Әсемнің ашуына тиіп кетті ғой дейм. Әсемнің ғана емес, көңілді ойын бәсекелес қыздардың көңіл күйін түсіріп жіберді. Қазір олар не ойлап отырғанын түсіну өте қиын. Ты вообще, короче. Не, бельте примерно договорились, да? Ой, Вениамин, ты на сам тоже можешь. А если он сюда видео на гости? Ал әйтпесе, ашуға ерік берілді. Асабаның көңілді ойнына әсем қатты ренжіп қалыпты. Соның кесірін жанына көретін болды. Или бізге заранее айту керек еді. Есесіне келіспейсің. Біз енді жалпы негізі үш қыз Жаннаның көңілі үшін негізі бүгінгі достарының ортасында биледік те жаңағы ойынға да қатыстық. Біздің тойда да билеп әрбер жүргендіктен сол үшін ғана ортада биледік. Одан кейін Әсем айтты ғой ортада біздің билегеніміз тек Жанна үшін ғана деп қазақтың келіндері бұлай билемеген деген сияқты. Келіндер келісіп алғандай, Әсемнен соң жаттанды сөздерін қайталаумен әлек. Сағат түнгі 12-ге таяп қалды. Данаға үйге қайту керек, кетерден бұрын ойын сауық бағдарламасына баға береді. Көшіңіздер, бүгінгі шоу программаға қоятын бағам ол 6 балл. Әрине, 6 ұпай да жаман нәтиже емес, бірақ кеш әлі аяқталған жоқ. Әсем мен Айдана реніштерін әлі баса алмай отыр. Бұл қалай болғаны? Нөлі пай қоймақшы ма? Айдана мен Әсемнің бағасы жоғары болмайтын сияқты. Басы тәттақ басталып еді. Бүгін Әсем Жаннаға төмен ұпай қоюға уәде берген еді. Өйткені ол келіндердің ішіндегі ең жасы болатын. Шоу бағдарламаға мен бір деген бал қоямын. Ең минималды бір деген балды жөн қоюды санаймын. Және бұған бірден бір тамада жолдас кінәлі деп есептеймін. Жалпы тойдың бағдарламасына бір деген бал қоямын. 0 бал қоюға да болатын еді. Осындай төмен ұпайдан соң бәсекелес қыздардың көңіл күйлері одан сайын түсіп кетті. Тамақ жегілері келмейді, биге де шықпайды. Қалыңдықтың гүл лақтыратын сәтіне дейін әрең шыдап отырды. Бізге де Жаннаның үйлену тойының қорытындысын шығаратын уақыт келді. Келін бейнесін бәсекелес қыздар 17 ұпайға бағалады. Мейрамхананың безендірілуіне Жанна 13 ұпай алды. Ал мерекелік мәзір 13 ұпай. Ойын сауық бағдарламасына ренжіген келіндер бар болғаны 8 ұпай берді. Бүгінгі үйлену тойы 180 ұпайдың 51 ұпайын ғана жинады. Бұл осы аптадағы ең төмен көрсеткіш. Әрі қарай көретіндеріңіз. Он психует, он ждет. Масқара, қалай өзгеріп кеткен. Өздерінше сияқты көрінді ма? Ең бір ұмытылмас күнді Дана минуттармен жоспарлап қойған. Сағат 9-да ол салонда болуы керек. Бірақ Дана барлық қыздар секілді кешігіп жатыр. Бар болғаны жарты сағатқа. Сондықтан уақыт созбай бірден визажистке отырды. Сағат 9-да болады.
Катузова? Да. Табесет. Ал айтпесе, енді қалыңдыққа ұмыт қалдырылған фатаны алдыратын адам тапу керек. Макияждың дұрыс жасалуын бағылау да маңызды шаруалардың қатарында. Какой макияж сказали? Нежный такой. Тут цикарная растяжка. Какой-то нужен особенный макияж? Нет? Нет, панду рисовать. Нет, панду не надо. И так у меня большие глаза, куда мне еще панду рисовать? Шебер мен Дана бірін-бірі жақсы түсінетіндей, өткені қалыңдық визажист курсын аяқтаған. Оның үстіне Дана өзіне не жарасатынын, не жараспайтынын жақсы біледі. Сол себепті макияж дұрыс болып шығуы тиіс. Сосын Дана осы аптада бірнеше үйлену тойына барып, тәжірибе жинап үлгерді. Маған осы үш тойдың ішінде Асем тойы қатынады. Кешегі бізді биге шақырып, сөйтіп ойнатқандары ұнамады. Қыздар да айтты, бұндай болмасын. Үйлену тойының аптаның ең соңында болғаны қандай жақсы. Басқа да салтанатты тойлардың кемшіліктерін қайталамауға болады. Бірақ ол үшін де уақыт керек. Дана дәл бүгін кірпіктерін ретке келтіріп үлгермейтін сияқты. Я почему-то думала в этот снимем. Привет. Так, ну ты бы еще на час опоздала. Мало того, что не записалась на снятие. Кірпіктердің түзу болмауы қалыңдыққа көрік бермес анық. Бүгін оны өте қатаң сынайды. Бірақ Дана бәрі ең жоғары деңгейде өтетініне сенімді. Соған қарамастан қыздар ештеңе кешірер емес. Түсті алдын ала таңдап алғанда тұрған не бар? Соған ұқсас болғанын көрген соң бірден ауыстыру керек еді деп жатыр. Бір түннің ішінде. Әсем де дәл осындай жағдайды басынан өткерген. Безендіру түсі Айдананың түсімен бірдей болып қалыпты. Бірақ ол қолдан келгенше өзгертуге тырысқанын айтады. Біз өзіміздің итте болып өз киімімізді ауыстыруға тура келді мысалы үшін. Галстук та таптық, подружкама екінші рет көйлек сатып алуына тура келді. 65 мың теңге новыйдан ақ көйлек алуына тура келді. Оформлениеде Тиффани цвет болғаннан кейін мүмкін дружкасы да сондай цвет кию керек пе деп ойлаймын. Білмеймін, мен да аса ерекшелік ол жерден көрген жоқпын. Тура менікіндей болған сияқты. Үйлену тойының сәні баннерше. Оны қалыңдықтың өзі таңдайтына Айдан анық. Баннерлері қарапайым енді. Мүмкін сурет болғанда одан да әдемі болып шығар ма деген ойдамын өзім. Әдемі жасалған баннерлер де аппақ болып. Айданаға әзірге баннер ғана ұнапты. Басқасынан ол үнемі кемшілік іздеумен болды. Қыздары да, ұлдары да ауыздарына ішімдік алып жатты енді. Ол өздері үшін күнделікті кәдімгі қарапай миға сиятын нәрсе шығар. Бірақ біздер менің қасымдағы екі қызда ондай нәрсені қабылдай алмадық. Мен өзім ішімдік ішпеймін деп екі рет айттық біз. Сонда да алыңдар, алыңдар деген сияқты. Қыздар бимен жылыну керектігіне сенімді. Бірақ оларға бұл жерде де маза берер емес. Төрт келінің ең болмаса біреуі өз қалтасынан қаражат шығар той жасағандай айттау. Сонымен қымбат үйлену тойына бағаларыңды бере қойыңдар. Бүгінгі шоу бағдарламаға мен максималды 15 балл қояр едім, бірақ та жастар өзінің сәлде болсын үлесін қоспағандықтан мен осы нәрсеге сәл ғана кіші азайтып 10 деген балл қоямын. Осы аптада алғаш рет әсем жоғары ұпай қойып отыр. Шынай бағалат деуге де болатын шығар. Концертке келгенде әдемі болып, өте ерекше қуанып қазір той әлі билейін деп тұр десем болып, өте көңілді өтті. Шоу бағдарламаға мен Дана мен Елдасқа 15 деген бағалдықпын. Жаннаның тағы бір сыйлығы ең жоғарғы пай. Айдана не дер екен? Ол да әсем секілді көңілсіз жүрді. Бүгінгі тойдың шоу программаларына 6 қойған айтқан өлеңі опера сияқты өлең ұнаған жоқ. Айданаға шынымен ұнамаған ба? Әлде осы тойды өзінікінен жоғары бағалап қояды деп қорқа ма? Иә, бәсекелестік болады деп ойлаймын. Салыстырмалы түрде бұғанға дейінгі тойлардың ішінде мен айталам, жалпы барлық нюанстары жағынан өте жақсы деңгейде өткен той деп мен бірден бір айта аламын. Басқа есіктің бойында ресторанымыз бар, соған барып ары қарай көңіліміз жағастырамыз. Үлкендер там антракт, не антракт, их не дело, мы едем.
Все, рахмет. Сонымен Тараздағы тағы бір үйлену тойын атқарып шықтық. Дана қаншы пай жинай алды кен? Келіндер қалыңдықтың бейнесін төмен бағылады. Оларға макияж да көйлекте қош қылтым болып көрінді. 18 пай залдың безендірілуі сәл жоғар бағаланды. 20 пай салтанатты кештің дастарханына. 22 пай келіндер концертке көбірек ұқсайтын ойын сауық бағдарламасына баға аяған жоқ. 31 пай барлығын қосқанда Дананың үйлену тойы 91 пай жинады. Қыздар, бүгін аман есен финалға да келіп жеттік. Барлығыңды құттықтаймын. Бір күрелі той жасап берген үшін ата-анамызға алғысымыз шексіз. Қыздар, мен сендермен осы жобада танысқаным өте қуаныштымын. Барлықтарыңызға бақыт тілеймін. 8 күннің ішінде көп нәрсені көрдік, білдік. Ары қарай да араласып тұрайық, дос болып уже бауыр басып қалдық бір-бірімізге. Бір-біріне берген ұпайлары белгілі болған соң, қыздар ары қарай араласқысы келер ме? Сонымен біз төрт үйлену тойында еске түсірдік. Салтанатты кештерден кейінгі жалпы әсерлерінің соңғы бағасында білдік. Ал дәл қазір қыздар ең үздік қалыңдық үшін дауыс беруі керек. Ең көп ұпай жинаған келін тағы қосымша 10 ұпайға ие болады. Ақтық дауыс беру сәтінен соң кім озады, кім қалады? Білеміз. Біз ұпай санын есептеп жатқанда, кеу жігіттер қалыңдықтарына қарай асығып келе жатты. Бірақ олардың біреуі ғана көліктен жолдамамен шығады. Уақыт түгесілді. Қас қағым сәтте біз қайсы жұп балайына аттанатынын білеміз. Сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Саяхатқа жақсылап қыдырып қайтыңыздар. Рахмет, дана. Өмірлерің дәл осындай қызықты, сәтті, тәтті болсын. Дайындықтары өте жақсы болды. Мол қаражат салынған, барынша дайындалғандары көрінді. Сол себепті де әбден жеңге лайық жұп болатын. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Мен шыны керек отамын деп ойламадым. Рахмет, өте қуаныштымын. 31-ші арнаға рахмет үлкен. Сіздерге әр отбасыға бақыт тілеймін.